Бір тәулік бойы суда тұрған дәнді бір қабат марлы төселген мандаларкаға жаямыз. Біз бұршақтың маш деген түрін таңдап алдық. Бұршақтың бетін марлемен қайтадан жауып, үстіне су құямыз. Бетін матамен жауып, ең көбі 15-20 градус температурада жылы әрі қараңғы жерге қоямыз. Біз 2 ыдысқа өсірдік. Дақылды 2019 жылдың 2 наурызында қойғанбыз. 6 наурызда дақыл әбден жеуге дайын болды. Келе жатқан наурыз айында сәресіге құнарлы әрі асқазанға жеңіл ас. Өсіп жатқан дақылды күніне бір мезгіл салқын судың астында ұстап, орнына қойып қоямыз. Небәрі 4 күнде бұршақ өскіні дайын болды. Өскіннен дәмді салат, витаминге бай кешкі ас дайындаған видеоны көріңіз. Лайк басып жазылуды ұмытпаңыз.